Ақша бөлінгенмен жобада жоқпыз. Алматы облысы Талғар қаласының тұрғындары әкімдік әрекетін түсінбей әлек. Аққу ықшамауданына газ жүргізуге бөлінген қаржыға аяқ асты атауы Аққу 2 болып өзгерген саяжайда жұмыс басталып кетті дейді. Сорақысы сол, бюджет бөлінген қағазда атауы болғанмен жобада қалыс қалған. Енді қайтпек керек. Әкімдіктегілер бұл қателікті қалай түсіндіреді? Толығырақ тараптар пікірін тыңдап қайтқан әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Пеш жағып отырмыз осы уақытқа шейін. 21-бет күл шығарамыз, көмір кіргіземіз. Райхан Жұмағалиева күзде көгілдір отынға қарық боласындар деген әкімдік уәдесіне сеніп, қысқа қамданбаған тұрғындардың бірі. Жеме-жемге келгенде енді көмір таппай тапсада екі есе құнына сатып алуға мәжбүрміз дейді. Биыл осы атапетін сезонға шейін прямо газ жүргіземіз деп соны сеніп, біз көмір алмай отырдық. Акиматтан 7 жылдан бері планда жоқсындар деді, анау деді, мынау деді, осы уақытқа шейін биыл жүргіземіз дегенге қуанып едік. Талғар қаласында тек осы Аққу ықшам ауданында газ жүргізілмеген. Биыл бюджеттен 145 миллион теңге бөлінді дегенде бөркін аспанға атқандардың қуанышы бертінде су сепкендей басылды. Жоғары жақтағы саяжайдың атауы аяқ асты Аққу 2 болып өзгеріп, газды сол жаққа тарту басталды дейді. Тау жағымызда ГЕС деген поселок бар болатын, соны Аққу деп атап, сөйерге газдың тұрбаларын жүргізіп жатыр екен. Біз ол жердегі жүргізіп жатқан компанияменен сөйлестік. Олар айтты, сіздер бізге берген картада жоқсыздар, Талғар қаласының картасында да жоқ. Біреулердің ықпалымен шығар, бәрін өзгертіп жіберіп, бірдемде бір ауылды ГЕС деген ауылды Аққуға айландырып жібергендер. В данный момент собрались, выражают свое недовольствие, почему труба проходит мимо этого поселка. Бірер апта бұрын газ құбырын тартуды бастағандарға тұрғындар осылай қарсы шығып, уақытша жұмысын тоқтатты. Алайда жоғардағы ауылдың әр үйіне көгілдір отын құбырын қойып үлгерген. Мәселенің мән-жайын білмекке тұрғындар Талғар ауданы әкімдігіне барды, бірақ аудан әкімін де орынбасарларын да жұмыс орнынан таппады. Бізде сағат 11 таңғы, әкімнің өзі де орынбасары ешқайсы жоқ болсын жұмыста. Әкімнің 4-5 заңы бар. Енді айтып отырмыз ғой, жоқ ешқайсы. Сізге өтірік айтамаймыз ғой енді. Жаңа келді, шығып кетті. Талғарлық шенеуніктер шетінен мерекелік шараға кетті деген жауап естідік. Ал жиналған жұртқа тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің қызметкері шықты. Жобада Аққудың болмауын о баста кеткен қателікпен байланыстырады. Енді жобалау кезінде қалып қалған, енді бізден де қателік болған ол жерде. Жобалаушы мекемемен басынан аяғына дейін толық жауап шықпағаннан кейін қазір енді соның бәрін устранить етіп, бұл кісілер тек проектті қосып жүргізіп береміз. Бір қызығы, бюджеттен ақша биыл сәуірде бөлінгенмен жұмысты күзде бірақ бастаған. Ала жаздай әрекет етпеулерін байқаудың ұзақ өтуімен байланыстырады. Енді кеткен қателікті реттер болса, онда жобаға қайтадан өзгеріс енгізу қажет. Жобада кеткен қателік кесірінен бұл жаққа газ жүргізу үшін әкімдіктегілер қосымша қаражат қажет дейді. Келер жылдың ақпан айына дейін бұл мәселені бір жақты қыламыз деген әзірге сөз жүзіндегі уәделерін де берді. Ал оған дейін тұрғындардың қымбат көмірді сатып алып жағуларына тура келеді. Асқарбек Қазанғап, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы облысы.